Тасқыннан зардап шегіп үйлер апатты деп танылған тұрғындарға тағы жаңа 47 баспананың кілті табысталды. Естеріңізге сала кетейік, жаңа бірлік шаған ауданда осыған дейін алғашқы 53 үй салтанатты түрде қолданысқа берілген еді. Тұрғындарды бүгін қоныс тойымен вице-премьер Қанат Бозымбаев пен облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов құттықтады. Естеріңізге сала кетейік, бірлік шағын ауданында тасқын судан зардап шеккендер үшін 700 баспана салынып жатыр. Алғашқы 100 үйдің құрылысы 24 сәуір күні басталып еді. Бүгін осы баспаналар толықтай тұрғындарға табысталды. Жаңа үй иелерін премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев құттықтап, салтанатты түрде кілттерін табыстады. Бүгін жаңа баспанаға ие болғандардың бірі Ғалия Хамзина. Ол отбасымен бірге 16 жыл бойы Хромзауыт шағын ауданында тұрған. Тасқын су салдарынан баспанасы жарамсыз деп танылды. Бау бақша өстіріп, жер үйде тұру ұнағандықтан бірлік шағын ауданын ойланбастан таңдадым, дейді ол. Бірден асып құлап қалып, аварийный деді. Сосын ойландық, енді қайда қаламыз, неме болар, үйсіз боламыз деп. Көп-көп рәкімет осындай болыны қуанышты. Шүкір семьямыз. Біз семьяда 6 адам. Осында шаңырақ беріп отырмыз. Үйіңіз кішігірім болған, е? Ескі үй болған. Мына жолдасым. 27-сі пенсия шығайын деп атыр, екінші той болайын деп атыр. Бірлік шағын ауданда тұрғындарға жайлы жағдай жасалған. Балабақша құрылысы жүріп жатыр. 42 айында қолданысқа берілмек. Облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетовтың сөзінше, жақын арада қоғамдық көліктерде қатынай бастайды. Бүгін қала тұрғыны Александр Ошмаровқа да жаңа баспанасының кілті табысталды. Ол ырымдап жаңа үйге алдымен мысықты кіргізді. Александр Ошмаров зейнеткер. Петропавлдағы жылу желілері серіктестігінде бас инженердің орынбасары болып жұмыс істеген. 22 жыл бойы Ойқала ықшамауданында тұрды. Маған жаңа үй өте қатты ұнады. 5 немерем бар. Ойқала ықшамауданында қаншама жыл тұрдым. Бірақ мына бірліктің ауасы таза. Барлық жағдай жасалып жатыр. Жаңа жиһаз берді. Көңілімнен шықты. Жалпы өңірде табиғи апат салдарынан 4000-нан астам үй су астында қалып, 2000-ға жуық баспана тұруға жарамсыз деп танылды. Өңірге жұмыс сапарымен келген вице-премьер Қанат Бозымбаев тұрғындар үшін салынып жатқан барлық жаңа үйлердің сапалы болуы үкімет назарында болатынын айтты. Жолдар қиратылды. Электротурабы зиян келтірілген. Соның бәрін мәселесін жөндеуге қазір жергілікті билік тиісті құжаттарды әзірлеп, келесі аптада тиісті министрлікке жібереді. Екі аптаның ішінде керек болған қаражатты аударатын боламыз. Бұл мәселені күтпей, бүгін тапсырма осында күтпей, бұл тиісті инфрақұрылымды қалпына келтіру, жандандыру керек. Әкім бүгін маған уәде берді, тиісті автобустық маршрут осы жаңадан атауын алған бірлік шағын ауданына барып тұратын болады. Айта кетейік, бірлік шағын ауданда салынып жатқан қалған 600 баспананың құрылысы күн суытқанға дейін аяқталып, тұрғындарға табысталатын болады. Жансая Қайыпова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.